Әйде қалыпқа қызмет кәдейіп, өзіміздің Мәскеу шәһәрімізге баш қаламызға оқытты. Мұнда екі таланттылы татар қызы өздерінің ижатларын қиял ансамбльді дәвам еттілер. Әмсіғынан енді тағын бір өзінчәлікті шәхіс, ғажайып талант иесі Нәзифе Кәрімовне табыштылар. Бұл үш таланттылы татар қызы көп кінә жырлар халқымызға бөлек еттілер. Міне шул ижат түркімінің деп әйтсек, үш татар қызының сәхнеге алып шығашақ жылы да біз бірге дейіп аталар бүгінгі концерт есімінде. Қазір біз шының шахиклары боламыз. Дорогие друзья, вот уже более 30 лет на Илью Ханом связывает крепкая дружба и тесное творческое сотрудничество с другой нашей замечательной певицей, заслуженной артисткой Республики Татарстан Розой Хабибуллиной. Наиля вспоминает, что когда они познакомились, они сразу понравились друг другу и начали общаться. При том, что, как вы понимаете, женская дружба в творческом коллективе явление довольно редкое и удивительное. Но, тем не менее, так произошло. И кто знает, в чем тут секрет? Может быть, в том, что и у Наили Ханум, и у Розы Ханум корни из Нижегородской области. А может быть, просто встретились две родственные души. И сегодня они вместе исполнят песню «Мы вместе» без Бергера. Встречайте, Наиля Фатехова и Роза Хабибуллина.
жалды. Бик дәртігіне қыз бала болып келді. Өмір бойы Мәскеуде ұздырған, Мәскеуде тұрғызген бала апай вақытта ол сөздеріні де кешірмей әнкей деген сөйірімді кешірмей әнкей деп жұрланған кіші. Қазір білесіз мі? Қазір ол өзінің татар жыр сәнгәтінде өзінің орынын алған кіші. Көппегіне көріп тұра, ішіп тұрасыз бейді, шу қатылым отыр жырлар язған кіші. Өзінің әмін ағас болған манерада жүрмін тұрған кіші. Оның өз орыны бар, ол құрметке лайықты кіші болып өсті. Мен шыны кіші қалға бейік шат, мен аны жын күмінден тәбіреклем шықшы бейден бүлін. Әм келешекте де отыр жырлар язар, яғама жырлар мен біздің сүйендерін деп күтіп қалам. Біздің гастролерді де көп күне, бүл көмін әжірламыңыз бейді, оздырлық языларының жейлеріне бейді, көп күне гастролер, Советлар Союзында біз болмаған ауылар, шәһірлер болмағандыр деп ойлаймын. Көп күне су уақыты, көп күне йылар өтті, біздің білен бірге ішлеген артистлар да қайбірлері дүние қойды дейді. Мен шыршы йылларыны еске алып, мен қазір Римка Санатын білмәз жырған жырдың сізге қышқырамаңыз. Oh,
Хабибуллина. Дорогие друзья, на сцене вновь... Хайдеки Зинфа. Біз түркімін біз есімімнен Нөйләпаны үшін көңілден ұзғыр юбилейімден тәбірек етәбіз. Оңа бірінші сүйратта сәлеметлік. Ижат оңышлары сойырмасын деп әдек, ижат оңышлары тілек. Әм қар вақытта да бізді шулай өзінің яңашылары білен шатландырып тұрсын. Бәйрем білен оны. Әм сізге бізден бірдік. Бар өзбірге жөлгеміз. Южная группа, наш человек!
Ленинградтан келген қызымыз біздің. Аның жырланашан жыры да Туған Яғым Оренбург деп атала. Әлбәтте енді жырларының авторлары Нәзифе Кәрімова һәм Наиля Фатихова. Дорогие друзья, наверное, многие из вас знают, что Наиля Ханум является одним из организаторов конкурса «Энджибертекляры» – «Жемчужинки». Это когда уже состоявшиеся известные исполнители поддерживают молодых и перспективных артистов. И вот сейчас на эту сцену выйдет одна из лауреатов этого конкурса – замечательная девушка по имени Виолетта. И она исполнит песню о родном крае. Песня называется «Туған Яғым Оренбург». Ваша выбор – Виолетта. Мәләбәді шын көңелі ағызым ебінеді де, ай жәтті мұғышлар, тәм күлді, құр, мадыр жырлар, язырған асы бітті, мәләбәді. Сейчас мы бы хотели пригласить на сцену нашу замечательную писательницу, с которой
на Илью Ханом связывают не только долгие дружбы, годы дружбы, но и на чьи стихи написаны большинство песен на Илье Фатеховой. Этот год у нас тоже юбилейный, и в этом году у нее также вышел сборник стихов, который называется «Звездопад». Рахмат сізге, Фариде, Фердинанд, Бексур, рахмат. Шынапта, әгер де бір егірді, бір шығылық бардыр енді егірді елімі, Найлі мина кеймәсе, Нәзіп апа, міне бір шығырым бар, бір жырым бар, шыны татаршаға тәржіме едәлі ол ұрыс тілінде, татаршаға тәржіме едіп, татарша жырлысым келеді емесе, бәлкі мен жырлар да яза башламаған болыр едім. Чүнкі мен журналист кіші, прозаик кіші, міне шушы Найлігі жырны тәржіме едіп, жырны тыңлап, міне ол да тәргеш берді мен. Найлі, ғымымет бізнің яқта аның үші күшіні үш анасы дейлер. Ол шул қатты көп түрлі үшілей, үлі қырағыз әлі. Неше түрлі үйішмасы бар аның, неше түрлі шулары да білер ұнықларда табарға ұнықмай. Екі ұнығы болды қазір Найлі әнің, үлі қырағыз. Шулды Нәфис Матур ханым, һәм бил алар менім юбилейға, мен қазір Татарстанда жай күнлерінде тұрам. Шында Найлі де Розада қайтып, бізнің ауыл кішілеріне Елдар Салахов, ол да бізнің ауылдығы, бізнің ауыл кішілеріне зорлық бейрем ясап кеттілер. Міне 19-шы ноябрьде, өзіміздің мәдени өзекте, мен де ижат кешімді өткерем. Келегіз шушы кітапның, Йылдыз Яваныя кітапның тәмдім етуі болашақ, шиғырлар оқырбыз, һәм менім шиғырға жазылған шиғырларын тыңларбыз. Ол біздің оқшалы түгіл, билетлар юқ, шақырымды күтпеңіз, мен сізді шақырам. 19-шы ноябрьде сағат 2-де. Олар деп пландаштырған едік, әгер де біздің Милли мәдени үзәктің хужалары башқаша ойламасына, менім шақ ойламаслар, алар мұнда бүгін биналарға сәхнеден едем, халыққа, халықты шандырам. Міне қазір бұл кітаптан бір-екі шиғыр оқимын. Орытмас үшін бұл күз тұрында. Күз тұрында оқисым келе, шекті күз ішік алдында, әміне ауылда ол бұлайырақ. Әлі қырпақ, әлі құрау түшкен, бүтін дүниясында яқтылық, кемдір ұзған ұлы-ұлы атлап, ізі қалған елда тап болып. Бүгін шыңды дүния, күзлер мен қышлар атлы етіпі енеше, бәлкі қышлар шулай юрегіне, күзіні келін етіп ереше. Құяшы да бары шеттен қарай, яқтылық бар, тек елі жылысы. Кірфігіне үлген шықлар білен, сейлен ясы, шыршы ылысы. Шушы тұйға бүлек әзірлеген алтын сибе қайын юлларға, милеш жибішлері ұтта яна, ол да әзір көптен тұйларға. Табиғатта мұнсылық бар енді, тек сағыш жоқ, бар да өзінше. Құяш мұрығына үш құндылана, юмыла барған көлдің көзінде. Біз әлінің білен, менің шәбінені өзекте шырашыр, біз Алла берсе. Рахмет, сізге де білер, шығыз болады, сіздің жырларыңыз ләдің, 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 сіздің Юбилейлар нәрсе үшін, юбилейлар еллар саны үшін, түгіл юбилейлар дұстарыны санар үшін. Найлі, әр уақытты да шушылай зау болып дұстарын болсын, әм біз қолға табада бірге-бірге ижат еттік, бірге-бірге ешек. Рахмет сіңа. Рахмет сізге. Все. И прилетел в Москву буквально на один день. На сцене народный артист Республики Татарстан, лауреат премии Габдулы Тукая, Фердинанд Салахов.
Бізі Yeah.
сен әмәлі қайым есәрінің саулық, шылай түркішілерге ясын, ежерге ясын, қалқына қызметтерге ясын. Әдем баласының ең сұр бәқті керек болды. Керек бәген балалар мен, керек бәген партылар білін қазір дүния тұтырып келеміз. Әзен керек бол. Тамашашыңа керек бол, еліңе керек бол, жеріңе керек бол, балаларыңа керек бол. Сол вақытта сен бәқті боларсың. Жарың білен болды сәхнеде бұл. Мен сені ұрқан. Әлі сізге тағы бір жүрім. Ринат Мұсымен сіздеріне Марсель Иваров үйлеттіккен жүр. Яшим бит, яшим әлі.
Он дал тебе, он тебя уже
Волшебница. И я счастлив, что однажды ты дала мне возможность, позвонила и сказала: «Марат, я очень хочу с тобой спеть». И вот этот человек заставил меня, можно сказать, петь на татарском языке. Я думаю, что сегодня мы с тобой сделаем. Салават на гамике, расстрелянных ватон, пула, пейля, вообще.
Я не пора, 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 ты знаешь.
Кипим! И шлем! Видите, праздник получается.